Алла салды басымызға сынақты, жиі еске алсын деп бе жылатты. Қайғысы мен қызығы көп өмір-ай, бірде көтеріп, бірде шығып құлатты. Бір жыл өтті, көрмегелі өздеріңді, еске аламыз жарқылдаған жүздеріңді, қойны суық қара жерге қиялмай, сағыныштан ет жүрегіміз езілді. Ия, өлшеулі өмір, кейде қамшының сабындай дым қысқа болып, жанымызға жақын адамдардан ерте айыратыны бар. Ондайда халқымыз сұмажалға шара бар ма деп, амалсыз тағдырдың жазуына мойын сынады. Десе де жақыныңа деген сағыныш көңілді құластып, жүректі мұздатып, өкініштің өзегі жаныңды өртеп кете жаздайды. Ал сұмажал бір емес үш бірдей қимасыңнан айырса, тіптен қиын. Өткен жыл біздер үшін қайғысы мен қасіреті мол, сондай бір ауыр кезең болды. Әуелі жарқырап жүрген бауырымыз Абайұлы Шалқар, оның артынан әулетіміздің қазынасы, Данагөй қариясы болған Өтеғали қызы Қанзия анамыз өмірден озды. Бауырымызбен асыл әжеміздің қазасы қабырғамызды қайыстырып, қайғыдан қанжытып отырғанда, бауырымыздың 100 күндік асында аяулы анамыз Ғайса қызы Манурада зор қайғыны көтере алмастан, мына дүниені, мына біздерді тәрк етіп, оралмас сапарға аттанып кете барды. Анамыздың бұл қазасы жан дүниемізді одан сайын ойсыратып, көз жасымызды көлдей суалтып кетті. Ешкімде баса алмас орны қаңырап бос қалды. Амал нешік, Алланың қалауы сол болса, амалсыз көндігеміз. Ендігі біздің қолымыздан бар келері қимасымыз болған аяулы жандардың рухына арнап, жиі-жиі Құран бағыштап, бір Алладан жатқан жерлері жайлы, топырақтары торқа, жандары жәннәтті болуын тілеп дұға арнауғана. Бір жыл болды өзіңді көрмегелі, мейірің мен шуағыңды сезбегелі. Сағыныштан сарғайып еске аламыз асыл әже ақ дидарлы жүзіңді. Асыл әже, бейнеңіз жадымызда, мейірімді қалпыңыз жанымызда, сіздің жүріп өткен жолдарыңыз өнеге біздің ғұмыр жолымызға. Дұға арнап, жасап бар жораларын, ас беріп еске алуда балаларың, иманың жолдас болып бақилықта, нұры жаусын бір Алла тағаланың. Анашым, сағынышым, арман әні, есімнен кетер емес таң жамалы. Көз жазып қапияда қалғаным-ай, тағдырдың жазғанына бармамалы. Ана деген ұлы әнмен өрдім сөзімді, бір сәтке де ұмытуға мүмкін емес өзіңді. Бақыт шығар жер басқаның ешкім мәңгі. Ана жаным, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмаушы едің ешбір жанға. Амал не, жоқсыз бүгін ортамызда. Сағындық, ана сізді баршамызда. Жанана, ұл қызыңның тірегі едің, тірі болсаң жарқылдап жүрер едің, болмасаң да бүгін біздің жанымызда. Айтқан сөзің, тәтті күлкің жадымызда.
Жұбанышпен жанымыз жабырқаулы, сағынышпен туғандары еске алады, өзіңізбен өткен күндер жадымызда мәңгіге сақталады. Ұлытылған әнмен өрдім сөзімді, бір сәтке де ұмытуға мүмкін емес өзіңді. Бақыт шығар жер басқаным, ешкім мәңгі тұрмайды. Өмір осы ей достарым, бір қуаныш, бір қайғы. Ана деген ұлытылған әнмен өрдім сөзімді, бір сәтке де ұмытуға мүмкін емес өзіңді. Бақыт шығар жер басқаным, ешкім мәңгі тұрмайды. Өмір осы ей достарым, бір қуаныш, бір қайғы. Қатал тағдыр ойнатып ойранда ол, батырарын сездік пе ойларға ұр, қапияда ажалдың оғы тиіп, қайрылмастан кеттің бе қайран бауыр. Қойнын алды қара жер арда ұлын, асыл бейнең көңілде қалда өнің, топырағың торқа боп тыныш ұйықта, жадымыздан өшпейсің жан бауырым. Жан бауырым, жан едің тау тұлғалы, намысың найзағайдай жарқылдады, жалғандағы жарығың сөнгенімен, жарқын ізің жаңғырар артындағы. Сымырай, жалған өмір жадыраған күнге мен қашан жетерімді білмей, жауыны көп таңдардай жаным мұңды бұлғалай қалай. Өтіп өмір жалғанай, әуресіне салғанай, салғанай. Амал бар ма өмір осылай, сынағына көнесің, тағдырыңа ересің. Ай, өтеді зымырай, жалған өмір амал бар ма өмір осылай. Ұрпағың ұлағатпен бақтабады, үшеуіңмен үлгі етіп мақтанады, жарқын бейнең жаңғырып жүректерде, санамызда мәңгілік сақталады. Жалған